қазір ортаға өнерлі, бірақ өнерде жүрмеген орындаушы бір жігіт шақырайық. Нұрхан. Нұрхан, қалың қалай? Күшті. Күшті ма? Күшті. Ал енді Дана жайлы сұрайық. Қалай? Кездесіп жүрсіңдер ме? Иә, кездесіп жүрміз. Бәрі жақсы ма? Жақсы. Ендеше өзін ортаға шақырайық. Келіңіз, Дана. Дана, қош келдің. Қалың қалай? Жақсы. Өзіңіз қалайсыз? Рахмет, бәрі жақсы. Ал екеулерінің киімдеріне ұқсап тұр. Иә. Ашық түстес. Стилистермен қазір жұмыс жасап жүрміз деп қойдым. Иә, иә. Жақсы. Кездесу болды ма? Бәрі жақсыдан басталады ғой. Кездесулер болып жүр, кездесіп жүрміз. Әңгіме айтып жүрміз, күшті-күшті әңгімелер айтамыз. Ерекше сурет екен? Иә. Да, президентский парк әдетке айналып кетті. Президентский паркке баратын болды. Иә, күніге сол жаққа барасыңдар ғой, деме? Енді күніге емес. Аптасына жетіреді. Жоқ. Нұрхан бір өмір сөйлеп отса, Дана Нұрханға қара отырады. Көңіліне қара отырады. Осы сөйлеген дұрысырақ деп ойлаған, тыңдап отырамын. Жоқ, сен де тыңдағымыз келеді, Дана. Сенің әсерің қандай? Жігіт көңілден шығып жатыр ма? Бізде кездесулер болып жатыр. Осы соңғы аптада енді кішкене не болып қалды. Осы сіздер, ну, соңғы апта кішкене көңіл күйі болмай солай болып қалды Нұрханның. Yeah. Бірақ дегенмен де бірақ түсіністікпен қара, өйткені шынымен де біздің де көңіл күйіміз бұл жерде мәз болған жоқ. Иә. Yeah. Сол түсіністік танытып Нұрханға өзімнің қолдауымды көрсетіп, сол жалпы жақсы бәрі. Керемет. Yeah, Нұрхан не дейді екен? Мен не дегенде қолдау көрсеткен кәдімгідей қыз баланың тарапынан сондай бір қолдаулар көрсетіп жатқан кезде кәдімгі жаның кәдімгідей күшті болып қалады екен. Әрине. Өзің мұңайып жүріп, түңіліп өткенде оқиғадан кейін біраз мән бермеңіз деп ондай өмірде болып тұрады. Мен андай біреудің қатты айтқан пікіріне кәдімгідей құлақ асып, жан дүниеме салып жіберемін да. Сонысы кішкене мен үшін қазір енді кішкене өзгеруге тырысып жүрмін. Қазір жан дүниеге салудың керек жоқ деп шешімге келдім. Әркімнің өзінің пікірі бар, әркім айта береді. Өздері өзінікін айтады, ішіндегісін айтады. Керек пайдалы, өзіме керек мағлұматтарды алып, сонымен жұмыс жасауға тырысам, ал керек еместерін қазір құлаққа да аспайтын болдым. Ең дұрыс шешім сол сияқты ғой өзі. Иә. Yeah. Әр адамның өзі пікірі бар дегендей. Онымен ұрсуға қажет емес. Иә. Yeah. Жарайды. Қатысушылар сұрақ қойсын, Тамерис билеп тұрып сөз сұрады. Сәлеметсіздер, мен негізі күшті бір көрініс көріп тұрмын. Айтып кететінім, мен үміткерім бар болса да кішкене андай қызғанып тұрмын деп айтсам. Кімді қызғанып тұрсың? Деп айтсам кіріспеймін деп ойлап тұрмын. Нұрханды ма сонда? Иә, негізі мынандай ғой, үміткеріне дейін маған деген даже шай ішуге мысалы уақытын бөлген болатын, маған бір мен еркелетіп қойып қарындасым деп сөйтіп жүрген еді, қазір вообще сондайды қойды, вообще мән бермейді да. Және де ол деген жақсы ғой. Және қыздар қызғанып жүрсе, Нұрхан, негізі айтып кететінім бағанағы темаға байланысты өзім пікірімді айтсам, өзін таңдауынды және өзіңді құрметтейтін ер азамат ешқашан шөп салмайды деп ойлаймын. Енді сізге деген сұрағым, сіз жақсы көрсеңіз кешіресіз ба сондай қылықты? Егер біз отбасы құрып, егер біз отбасы болып, сондай қателік кетсе, бір рет кешіруге болады. Кешіремін. Мен айтсам болады ма? Кешіремін. Дәл осы ситуация негізі, егер жақсы көретін адамың болса, білмеймін, шөп салу деген ол жаман нәрсе ғой негізі. Бірақ өзің жақсы көретін адамың, өзің жақсы көретін жарың болатын болса, сен жұмыстан шыққаннан кейін, басқа жерден шыққаннан кейін үйге асығып тұрасың да? Себебі бағана айтты ғой, дома уютно деп, үйде жылулық болатын болса, үйіңе асығып тұрады. Дәурен негізі жөн зат көп айтады негізі осы жерде. Пайдалы нәрселерді. Нұрхан, бір сұрақ қойшы, жалпы ер азаматтарына.
негізі жақында бір жүрегіме қатты бір мәселе, бір оқиға есіме түсіп кетті. Жастары 50-ден асқан, бала-шағалары бар, бір-бірін қарасаң, сүйсініп қарайтын, енді жер орта жасына кеп қалған кісілер, е? Бірақ, нау, ер азаматы көзіне шөп салған әйеліне дегенді екі жанұядан естідім. Соған қалай қарайсың? 50 жастан, орта жастан асқан, енді ол орта жасқа бізге жетіп алу керек сияқты негізінде, ол қалай болады екен. Бәлкім шынымен де бір ортада бір кекілжіңға байланысты, немесе басқа бір ситуацияларға байланысты ер азаматтың көңілі қалып кеткен ба, бәлкім сондай ситуациялардан болады. Негізі әшейін-әшейін шөп салмайды ғой. Оның да бір себебі бар. Оның да бір себебі болады да, ол әшейін бір болмашы затқа ондай нәрсеге көп адамдар бара бермейді, себебі бір нақты бір үлкен бір проблема болғаннан кейін сондай бір сондай нәрсеге барады. Кейбір қатысушы қыздар қарсы болып жатыр, Назерке әсіресе. Иә, дана қош келдің. Енді әрине тырнақшаның ішінде қарындасым деген қыз қызғанып кеттім деп айтпаса, әрине көзге шөп салу болмайтын сияқты. Менің ойымша қыздар, біз орнымызды білу керекпіз. Үміткерге деген сыйластық болу керек. Мына жерде ақыл емес, жай ғана түсіндіріп отырым. Тәмелесін жасы 19-да. 19 жаста менде де мүмкін сондай болған шығармын, сондай ойда. Енді менің тікелей данаға сұрағым. Бізде Нұрхан ол жаман емес, бірақ ана құшақтасып қыздар құшақтап кетіп сондай дүниелер жақсы көреді. Обнимашки дейді ғой. Кімді Нұрхан құшақтап жүре ме? Жоқ, Нұрхан келіп қыздарды бір бейтіп, нанда жылылық көрсетті, ол оның ойы жаман емес. Көрініп тұрды, андай жаман ойсыз, анандай, анандай әр жаққа кетпейтін бізді. Біреуді әпкеміз дейді, қарындасым дейді. Сенің тұрғына, сен қалай ойлайсың, қызғанасың ба, жоқ па, сенің болашақ ер азаматын сондай дүниелер жасау керек па? Қаншалықты қызғаншақсың дейсің? Мен... Сұндығыңды айтайын. Олай істеме, Нұрхан. Қызғаншақпын енді барынша, бірақ әр нәрсеге емес енді. Жоқ, мынандай мәселе. Құшақтап кету дегендей. Көз қарасың қандай? Ондай нәрсе маған ұнамайды. Әрине ұнамайды. Және де жаңаға қызғану мәселесі. Мен қатысушыны қызғанып отырым деген сөздер. Сізді. Қандай көңіл күйге алып келді? Ондай нәрсем ұнамайды маған, себебі мен өзім ешкімді жолатпаймын жаныма. Ешкімді прям балалардан. Ондай біреудің құшақтағанын, болмаса қолымнан ұстағанын дос балам болсын негізі. Ондайды, ондайға мүлдем қарсымын. Түсінікті. Өте дұрыс менің ойымша. Аяулым. Сәлем, дана, қош келдің. Мен осы негізі соңғы кездері Нұрханды түсінбей жүрмін. Сен нақты ұнатасың ба, ұнатпайсың ба, сезімің бар ма, жоқ па, нақтысын көрсетпей. Данаға деген білмеймін, дананы или қарындасың ретінде көресің ба, или қарындас сияқты болады ғой. Солай араласатын сияқты. Тем более жаңа кім Тамирес қызғанам деген әңгімеден кейін вообще мүлдем өзгеріп кетті, ойым өзгеріп кетті да. Или саған олжас екеулердің ара қатынастарың әсер етті ма? Мен айтайыншы, иә. Негізі анау «Война и мир» деген шығарма бар ғой. Иә. Соның «Войнасын» бітіргенде, бірақ «Мирін» әлі бір қалам несі сиясы бітіп қалған ба? Өткенде бір «Война с тобой» не дедің? Нет, қорқпа, оны әлі жалғастырамыз. Әлі ортасында біз пока. Хочеш «Война будет война» дегендей ма? Олдасын ешқандай қатысы жоқ бұл жерде. Олдас екеміз татуластық деп есептеймін, өзім себебі өзім кешірім сұрадым. Жалпы Тамиреске келетін болсам, Тамирес шынымен де ағалық, өзінің ағасы, менің ағам жоқ дейді. Мен оған ешқандай бір махабатпен, бір шынайы бір сезіммен, бір шынайы бір ілтипатпен ондай бір жылулық берген жоқпын. Мен кәдімгі ағалық жылулығымды бергім келді, себебі менің де қарындасым бар. Қарындасыма қандай ақыл айтам, дәл сондай ақылды айттым. Білмеймін, шынымен жақсы көріп қойған жоқсың ба, Тамирес? Тамирес, айтшы өзің. Мен шынымен жақсы көріп қойған жоқсың ба? Мен бағана айтып кеттім ғой, аға ретінде маған уақыт бөлмей қалды деп осылай айттым ғой. Не айтып кеттіңдер? Жоқ, енді просто сен өзің қызғанамын деген сияқты откровенно айтып отырсың ғой, сол үшін. Ұрыспайсың ба? Ағаны қызғанаға болмай. Айтып кетейін деп едім. Жаңаға сенің Тамирес, сен біз таңғалдырдың ба, таңғалдырмай ма, түсінбей қалдық қой. Қазір ешнәрсеге таңғалмайтын болып кеттім, жеке басым. Сен бұл жерге не, біреуге қарындас болуға ағаздық келген адамсың ба, өзі жалпайтшы.
Жо, я тебе емес па, мынау қыз бала кейіп отырым мына жерде. Сонша жерден келеді Нұрхан, Нұрхан деп мына жерде маған қазір шай ішуге де менің уақыты жоқ, анау да жоқ, мынау да жоқ. Орысынсыз әңгіме айтасың сен. Тамир Шамал ойланса, Шамал айтар алдында пікірді дұрыс па? Содықтан сен де Нұрхан айтып толықтырып кететін болсаң, әңгімеңді былай айтсай сен. Тамирис, мен қарындасым ретінде сені көрмеймін де. Бұл жерде бұл жерге қарындас, әпке, дос еш нәрсе іздеп келген жоқпыз деп айтты. Жас қыз ғой бұл, дұрыс па? Сондықтан сен мұны ішіңе өзіңе тартпай қой, біріншіден алшақтат өзіңнен. Сен барлық қызды өзіңнен алшақтатсай сен, сонда бәрі жақсы болады. Сондықтан қарындас пен аға деп жүрген айдостардың өзіне өліп кетті, үйленіп кетті ғой, сол сияқты ғой. Сондықтан сен бұл жерде ішіңе алшақтатсаң, өзіңнен нұр үстіне нұр болады деген ойдамын. Сондықтан қателеспе бұдан кейін. Иә, түсіндім, мақұл, қателеспеймін деп. Жалпы сен айтып отырған орынды. Мына жерде аға, әпке немесе басқа нәрсе іздеп келген жоқпыз, өзіміздің екінші жартымызды іздеп келдік қой. Бірақ кейбір адамдар бар да, шынымен де жылулық жетіспейтін, шынымен де бір жылулыққа бір мұқтаж болып отыратын адамдар болады. Ол махаббат емес, ол сезім емес, ол кәдімгідей ақыл сұрайтын адам жоқ мысалы өмірде. Сен ақыл сұраған адамға сен ақылды болуға міндетті емессің, сен ақылды емессің ғой сен. Несі сен ақыл бересің біреуге? Сен кәдімгі жігітсің, сен жарыңды іздеп отырған жігітсің, сондықтан не қылудан ақыл беремін, үйтемін, бүйтемін деп. Бәріміз бұл жерде пікір айтуға міндеттіміз, айта аламыз, жас пен ерекшелікті жас кіші деп бөлудің қажеті жоқ, сондықтан бәріміз бір жерде жүргеннен кейін, жарымызды күтіп отырғаннан кейін, сондықтан аға қарындас деудің күтікте қажеті жоқ, айтай ханым бұл жерде. Бір жағынан баян ашты айтса да, турасын айтады. Иә, турасын айтады. Және де бұл сұрақты қазір мүмкін Дана сұрай алмай тұрған шығар, қобалжып тұрған шығар, иә. Бірақ негізі баянның ойы ұнап тұрған сияқты, иә, Данаға. Дана, қалай ойлайсың? Сұрағым келеді, ағалық немен қызғанасыз ба? Сонда ағалық қарындас ретінде? Иә, әрине, наоборот, не былай жақсы жағынан айттым, то что маған уже уақыт бөлмейді, өйткені үміткері бар ғой. Сол жағынан айтып жатырмын негізі. Баян саған жылулық жетіспейтін сияқты шынымен де, бар ғой. Жоқ, шынымен ренжімеші. Баян, тоқта, мен тоқта. Сөздің аузында тұра тұр. Маған бұл жерде шынымен жылулық беретін еркекті күтіп отырған Айдай ханым мен ғой, дұрыс па? Сондықтан бұл жерде ешкімге жылулығы, ойбайым бүйтіп жаным ботам айым күнім деген ешкім керек емес маған бұл жерде. Сондықтан мен қаканесі айтып жатырмын, бұл жерде сені аға болып жарытпай қойшы, бұл жерде болды, қоя салшы. Баян, мен саған, иә, жарайды, өзіңдікін айттың ғой, енді менікін тыңдай ғой жаным. Ақылың бар қызсың ғой, енді мен ақылсыз болсам да сен ақылды бола ғой. Қыз бала көрікмен, ақылымен дейді ғой. Жалпы Баян, сен мына жерде бәріне қатты ащы пікірлер айтасың, иә, орынды, орынды. Бірақ ащы пікірді неден айтады адам баласы? Өзіне сондай нәрсе жетіспегеннен кейін. Өзіне сондай. Сондықтан барып Баянды құшақтау. Иә, Баянды құшақтауға жаным, Баян. Жылулық сыйлай дейсің ғой. Нұрхан. Менде жылулық көп, Баян. Жылулық көп менде десең. Жарайды, Айза, қой бер, жарайды. Рахмет. Нақтамен айтқым келеді, менікінде жағдай ғой, кешегінде ұқсасын. Дананы өте қатты қолдаймын. Дананың қазір ішінде не болып жатқанын мен өте қатты түсініп отырмын. Ол деген официально қызы болмаса да, все равно ішінде қызғанышы бар, оны айта алмауы да мүмкін. Оның барлығы мен кеше ғана өзімнің басымнан өткіздім. Және де Тамирестің осы жақта айтып отырғаны, аға ретінде қызғананың дегеннің өзі оған бір қызғанышқа бір себеп беретін сияқты. Сол үшін де ол айтпау керек еді деп ойлаймын. Даже солай болса да, сен оны жасырып қалғаны дұрыс, потому что деген қызға ол ауыр тиеді. Официально қыз емес болғасын, құқығы жоқ қызғануға, сен неге олай жүресің, неге қарындасым сияқты араласасың деп айтсаң да, ол құқығы жоқ, потому что деген енді шынымен де менікінде ғой. Сол үшін де деген сенікі орынсыз деп ойлаймын. Дананы қолдаймын. Және де Нұрхан, саған айтқым келеді, болашақта бұйырса жұп болатын үміттерің бар болса, кішкене қарындасым сияқты, апам сияқты сыйласам дегенді ары қарай ысырып, шынымен де қыздармен қатты құшақтасып не істеп ласка іздемей, ласка ешкімге беруге тырыспай, өзінің барынша үміткеріңе сол ласканың барлығын соған беріп, содан алсаң біл деген бір үмітім бар. Жандос. Мына жерде негізі жел тұрмаса шөптің басы қимылдамайды дейді да. Мына жерде өйткені неге қайдан айтып тұр бұл, мысалы үшін Нұрхан сол мүмкіндікті бергендіктен бұл қызғанамын деп айтып тұр да. Және реклама кезінде мысалы үшін құшақтап тұр да, мен айттым Данадан ұялсаңшы ана қыз баладан кішкене деп айтып жатырмын да. Сондай жағдай болды.
Содан кейін мен айттым, я қазір айтам ғой деп. Осы жақта сен отырсың да, и қалай отқа май құйып отырсың? Олай болмай жасауға. Қалай отқа май құйып отырмын, мен қалай көрдім, солай айттым. Жоқ, жақсы, солай көрген екенсің, бірақ деген үміткерге сыйластық болу керек. Жоқ, үміткерге деген сыйластық екі жүзділікпен емес, как положено, адалдықпен болу керек. Енді айтылды ғой Нұрханға, енді ондай себепші, себеп болмау үшін. Қайдан алтырсың, тұра тұршы, тыңдап алшы. Қарам. Мысалға дейін Нұрханға жын айтылды. Өзінің қолынан келгенше қыздар әпке сіңлілерінен кішкене бас тартып, көңілінің барлығын ішінде жылылығыңды, жылылық керек болса, үміткерінен алып, соған үміткеріңе бер деп айттым. Айтсын осыдан алып тұрсында қайтадан отқа май құйып тұрғандай болсын. Олай болмаса психологсың ғой, мен отқа май құйып тұрған жоқ, мен шындық үшін шырылдап тұрмын мына жерде. Енді қазір қарашы, шырылдадық пікірін айтты, иә? Қазір Райымбек дейді екен. Райымбек. Негізінде былай ғой, бұл Тамиристің айтып отқаны қарынды аға ретінде деп айтып отқаны, немесе оны екеуі қалай қабылдаса да өздері білсін, бірақ та негізінде осында ситуация болу керек секілді екі ғашықтың арасында. Себебі мысалға бұл жерде біреу айтатын болса, мысалға мен мынаны аға ретінде деп, бірақ ойын білмеймін ғой Тамиристің қандай жолмен айтып отқанын негізінде. Ал бірақ осы сәтте екеуі бір біріне қалай шынымен ғашық па, сол екеуін бір біріне дәлелдей алады да. Ал егер де екеуі бір біріне действительно шынымен ғашық болатын болса, мысалға Дана кімге, Нұрханға ғашық болатын болса, Нұрхан екеуі, екеуі мына Тамиристі ойына да алмайды, қарамайды да, не істемейді. Егер Құдайдан сұрайтын болса да, адам бізді бақытты қылыңыз десе, бақытты болайын болайын десе, Құдай сендер бірден бақытты қылып, жылылық беріп, үстеріңе төгіп тастамайды ғой. Просто сендерге мүмкіндік береді қалай бақытты болуға. Сол секілді да бұл жерде. Себеп, бұл жерде себеп просто сендер не істеп отыр, жандырып отырды. Ал екеуің сендер бұлардың сөздерін еске алмай, жай ғана бір-бірлеріңе қарап, ескермей бір-бірлеріңе сезімдерін білдіріп, ары қарай бақытты болып кетеді деп ойлаймын. Себебі Дана мен Нұрхан екеуі керемет жұп көріп тұрмын мен негізінде. Әдемі жұп. Бұл да сезімнің бір сынағы дейсің. Сондықтан Дана, Нұрхан ешкімнің сөзіне ермей, Айзаның да, жан достың да, мынаяқтан да, мынаяқтан да тыңдаудың қажеті жоқ. Екеуің ғой бір-біріңе, жүректерің не дейді? Соны тыңдаңдар. Ендеше ешкімді тек қана жүректеріңді тыңдап, таңсық жалғасады дейсіндер ме, жоқ әлде тоқтайды дейсіндер ме? Бар уақытымды, жұмысымды ысырып тастап, барлық уақытымды арнадым. Шынымен де, бірінші рет болып тұр бұндай жағдай. Қалай айтсам болады? Өте керемет жан, мен ешқандай не істей алмаймын. Күмәнім жоқ. Иә, өзімді бетін қалай айтсам болады, мына ой шатысып кетті ғой. Одан дұрыстап айт. Жүрегі нәзік, талғамы биік, арманы биік, өзіне сенімді. Айттым ғой, адамға күшті мотивация береді, күшті алға қойған мақсатыңа жетуіңе себепкер бола алады. Адам қанша жерден тырысқанның өзінде, егер өзім кәдімгідей бар ғой, Айдай ханым өзімнің қарындасым ретінде көремін, шынымды айтайыншы. Яғни Тамиристі қалай көресің? Жоқ, Тамиристің орны бөлек қой, ол Тамирист енді осы жерде отырған адам. Бөлек па? Бөлек деген ондай мақсатта емес. Тамириске ешқандай сезімім де жоқ, қазір халықтың алдында айтып отырмын ғой. Тамирис кәдімгідей бір-екі үш рет ақыл сұраған адам, мен онымен кездесіп та жүрген жоқпын, сырласып та жүрген жоқпын, номері де жоқ менде, инстаграмы да жоқ. Ешкім көңіл келтіріп тұрған жоқ, не ұялып жатырсың сен? Шынымен де андай өзімді андай бір махаббатқа итермеледім, былай тырыстым бар ғой, ертең пайда болады, бүгін пайда болады деп жүрдім шынымен де. Өте керемет қыз, енді ештеңе айта алмаймын. Қарындасым ретінде көрем, Айдай хан. Таңсық тоқтайды, е? Таңсық тоқтайды. Дана, не екенін түсіндіңіз бе? Ойыңыз бар ма, айтарыңыз бар ма?
ештеңе айтпаймын. Дарине, Дана қазір өте қиын жағдайда тұр, бірақ оған Нұрханның қаншалықты кінәсі бар, ол да анық емес. Нұрханды түсінгенім бойынша, тұрыстым, ақыл менен менің жарым болаладын мінезі бар. Сұлу, сымбатты қыз деп танысып көрді. Бірақ жүректе сезім туындамады. Солай ма? Е. Өкінішті. Өкінішті. Бірақ данадай қыз, менің ойымша шыныменде өзін жақсы көретін. Мен сені жарым ретінде көрем және сенен басқа ешкімді көрмейм деп, ерекше құрметтейтін бір жігітке лайық сияқтысың. Дана, қазақтың бір сөзі бар. Қыз сүйген қалат, жігіт сүйген алат дейді. Сен үшін күресетін, сен үшін соңына дейін баратын, сені алақанда ұстап, еркелететін бір азамат күтіп тұр. Оған күмән болмасын. Өйткені мен сенің бойыңнан нағыз қазақтың инабаты, тәрбиелі, қарапайым, жақсы қызын үлгісін көріп отырмын. Көрерменде көріп тұрған сияқты. Сондықтан мүмкін осы бағдарламадан кейін саған танысу ұсынысы көбейетін шығар. Мүмкін сол танысу ұсынысын ішінде сенің болашақ жарың бар шығар. Тек қана сәлік дейм саған. Тура осы таңдаған жолынан тайынба. Сәттілік. Рахмет.